саладан келген. Қазір мына қараскерлер дайындалып жатыр. Яғни тағы ата жолына сынақ болады деген. Сол енді ол хабар келді, енді күтіп отырған, қай жағынан болады қалың сынақ деп. Енді айналып келгенде бұларға ешқандай сенім жоқ та, енді бұл барлық әлемді бұзатын білімсіздік. Біз енді не ғой, ол білімсіздік деген қандай? Білім деген білім менен, бұл білім деген Алланың елші айтқан екі түрлі деген да. Біреу тіл білім деген, біреу діл білім деген. Сол мына тіл білімі деген қазір өзің алып жатқан бүкіл ақпараттарымыздың бәрі ол тіл біліміне жатады. Ал діл білімі деген ол әр ұлттың өзінің жеке ішкі рухани құндылығы. Яғни сол ұлттың шежіресі. Оның ішіне енді соған бәрі кіреді. Ұлттың шежіресіне оның тарихы да кіреді, оның ата-бабаларының қылған қандай осындай рухани құндылықтарды сөйдеп жүріп ол сол енді дамуы әрбір ұлттың өзінің жер бетінде ұлт болып қалыптасып қалуы ол енді Алланың әмірімен де. Алланың әмірімен. Сол Алланың әмірін қалай орындады? Соған байланысты. Қандай енді сол енді рухани құндылықтарды сіңіре білді? Азма енді сол шектен шыққан кезде Алла ол ұлтты жойып отырады. Соны айтқан бір халықпен ауыстырып отырамын дейді да. Ұлтты жойып отырады, немесе ұлттың сипаты өзгеріп отырады. Басқаша болады. Қазіргі біздің жағдайымыз 50 жылда ел жаңа дейді. Біздің бұрынғы отқан 50 жыл бұрын болған қазақтардан біздің қазіргі мүлде бөлекпіз. Жылдықтан болған мүлде бөлекпіз. Бірақ соны білмейміз ғой өйткені. Сондықтан біз өткен тарихтағы тек діл арқылы солардың өзінің құндылықтарын алып отырамыз. Енді қазіргі сол енді мынау қараскер деп атап отыр ғой, енді құдайдан түскен үкім ғой. Қазіргі осы мынау болып жатқан сол шабуылдың басы мынау жаңа айтқансыз, жаңа Үкаша құдығын деген оқығансыз ғой, тыңдағансыз ғой. Сөйтіп айтты деп, сол енді ана Нұрсұлтаны бар, басқасы бар, ол енді уағыздарды айтып жатыр, бәрі енді сол енді айналып келгенде пайғамбардың сүннеті, хадистерді, соны бейімдеп сол қанатта, сосын өздерінің әулілерінің өткен, яғни мешіттерді сол намаз оқу 5 нәрседен тұрады айналып келген қазір. Осыны дін деп атайды олар. Бірақ ол ислам емес. Ислам емес. Ислам деген не ол? Ислам деген жаратылысқа бейімделу. Егерде сен өзің ұлтыңа бейімделмейтін болсаң, өзің ұлтың құндылықтан, сен ол ислам емес. Сондықтан Шәкәрім атамыз айтты, жер бетіне қарасам мыңнан астам дін бар деген да. Мыңнан астам дін бар деген. Барлығы да дейді, мен жарым таптым деп бір-бір талдан ұстап жүреді. Жардың сансыз шасы көп дейді. Сондықтан яғни шашы көптің ол ақпарат қой енді сол. Соны бір-бір талдан ұстап жүр дейді. Енді қазіргі осыны қазақтағы бұл ислам дүние емес. Ислам болу үшін Құран болу керек та. Ислам дегеннің енді оның түсірген, Алланың түсірген кітабы Құран. Сол Құранның ішіндегі қандай да бір сен аяттарына, сен соларға, сол оқылы қарсы шығатын болсаң, болды сен енді сол Құранды бөлшектеген боласың. Бөлшексілеу. Сондықтан мынау біз неге христиан деп атаймыз? Біз неге тәураттың дінін зәуір деп сөйтіп бөлеміз да, інжіл деп бөлеміз да? Оларды неге біз ислам демейміз? Себебі ол сол исламның бөлшегі, олар тек қана осы мына Құранменен толық қосылып барып исламға айналады. Мына христиандық та бәрі де сол. Сондықтан болашақта топ-топ болып исламға кірген көресің деген тұр ғой Құранда аятта тұр. Енді қазіргі сол бұлар сендер дінді ойлап таппаңдар деген. Қазіргі бұл биліктің біз зайырлымыз, заңмен басқарыламыз деп бұл ойлап табылған дін. Бұл ойлап тоны, бұл айналып дегенде арабқа кезінде исламды қоштадым деген пайғамбарымыз сөйледі. Сол пайғамбарымызбен бірге оның төртке бөлініп кеткеннен кейін масқапқа болды ол. Ол исламнан енді толық ислам болмағаннан кейін, исламның бірлігін қалыптастырмағаннан кейін, ол ислам емес, исламның бірлігі дегені неде? Sonra 5-nji sure 68-nji ayatda tur. Ey Muhammed, ularga ayt degen sahabalarga. Sahabalar kimdir? Bul kazirgi oturgan biz din tutamuşlar kimdir? Sebebi ular Allah'ın yolunda soğuşkan. Ular süydüp jürüp, tamağın özleri tapkan, mal bakkan, bärin degen sonun bäri kiredi go endi. Solay tirşilik etken ol, jaratqys menen. Olarga ayt degen sonda, sender Tavrat'tı, İncil'di, jene paygambarlarga sürgen bilmesengder tökessenmekingder degende. Jene sonu Allah'ın elçisi aytkan o eskertken. Sender burungu ata-babalaryň kılıçından guruptı, ustanbasaňlar, ustandyňlar dep, ustandyňlar degen guruptı. Olar kesirtkenin inine kirse, sender de kiresingler degen. Endi kazir sol muna maskapta gurup barmy? Kerinçe sol bizden korkma, bizde sol joyu için hizmetçisi vardır. Yani bu kazir maskap degen iblistin jobasına yalp etti. Mine, en sonun bir delili buna tındasanız, buna menen de nege salarmın. В ходе мониторинга интернет-ресурсов сотрудниками полиции выявлен факт распространения идеологии запрещенной организации «Атажула». 47-летняя гражданка через интернет пропагандировала деятельность оккультно-мистической религиозной организации. Специализированным межрайонным судом на нее наложен штраф. Напомним, деятельность оккультно-мистического религиозного течения «Атажула» запрещена на территории Казахстана по решению суда в феврале 2009 года. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий Управлением по противодействию экстремизму Департамента полиции города Астаны выявлена жительница города Павлодар, которая осуществляла незаконную миссионерскую деятельность в видеохостинге YouTube. В отношении нее составлен административный протокол по статье 490, часть 3 Кодекса Республики Казахстан. Endi buni o'z ko'rdingiz go endi, o'zda bunda nedir? Bular aytib o'tir, mana bizning Qostanayda o'z oldimizda necha 10 shaqta odamni 245 ming aytib saldi go. So'z mana Qostanayda Gulbanu onda suyib chaqirib olib Astonaga solib, seni mana agultni mistichiskiy, ya'ni sen bul jang bizning elbilikka jaqpaytın axborot taratding. Masxabga jaqpaytın. Ol endi ayatan qazoqniki emas deydi. Olar özlerin Kazak oldu dep sanaytın bolsa, bunu aytıp otur, endi okkult mistiki degen bizim Kazaktın dininde jat. Ol ana oramal tartkanı, on aytkanı Kazaktın dästürinin son burungu özümüzdün sol äjelerimizдің sol salıp ketkenini qaytılagany, bunu okkult mistiki dep sonmen şağı on 245 ming ayıp saldı. Yağni osınday sen dinge jat jana akparat tarattın dey. Edipten bunun arjağında ne tür sonda? Bunun arjağında sol mınav özleri dindi oylap talıp otur da. Oy jürü deydi. Oy jürüşler qorusun deydi. Bir ikinciden bunda bular nege dep ol? Bul jerde qanday da ol endi bul dinge İslamga jat deyin bolsa, İslamning kitabı Kur'an men hukm berip kerek. Kur'an men hukm berip. Endi Kur'anni qarasak onda biz ya'ni Kur'an men hukm berip kerek. Endi ol biz zanga qarama-qayşılı şirketler jasat dep otur da. Ol joganda ötünen. Süytüp jürüp jağa odukka bitip kinibini adamga teks qarap oturup, osını aytıp, ata jol degen bu sot qalğan, bulardı osınday dep endi öz pikirini aytıp otur. Jaqsı. Al endi onu Kur'anğa jüginsek. 5-nji sure sol endi 5-nji sure negizde sol mına araptarga sürülgen go. Araptar sonda aytman. Araptarga sendiğan Kur'an'da sürdüm demegen. Bir de bir Kur'an'da söz yok. Araptırga Kur'an'da sürdüm degen. Arap dilinde okuldu degen. Solaydır o. Kur'an diyende ol, sen özgürlük sürsem sender nege Arap dilinde sürmedi deredinler degen de. Nege özgürlük kalsın? Yağni Kur'an alemge ortak dep otur da. Ben kez kelgeni bırak Arap dilinde ol oğay dep tur da. Arap dilinde oğayladık dep. Kur'an Arap dilinde oğay. Sebebi nege? Endi ol Arap til degende aytat da, kaz Arapta mına dep. Arap til degen ol Qom'ning tili. Qom'ning tili. Men onsa bayağı aytdym go, bayağıda Qomlar bozlar kez Nuh paygambarning tili. Endi Nuh paygambar kaz Samarqandda jatyr go. Nuh peygamber, Nur Atabov, Samarqand, Nuh peygamberin tünü. Oğan endi bu sözüme tadı delil bolu kerek de. Keyin bugün Arapların bari kelip soğan tazım ededi. Ol kayda tur? Mına burun Есенсай ма, Есенсай деп аталған, кейіннен Эрминзок болды, қазір тағыны болды. Қазып атқан жатқан жерді білесіз ғой Алматыда. Сол қазып атқан жерде бұл жағында 4 жатыр. Асық баба жатыр, Зейнеп анамыз жатыр сол жерде. Тағы 4 адам жатыр. Бұл әлі соны аштырмай отыр ғой. Sondaylarda evlilerde aşırım bunlar, osuna kuat kosat deyip, son altta meni ahır topu sottap, kazir, en ülken korkunç, meni zirattağım boğdur da, zikirmen tazar. Sebebim nege? Kara kuatlar kökeyim gerek, elimi oz ara saparım gerek, kalayda ozu, ana, sol evlistin maksatı, evlis iş kaşanda seni bıraktıkken evlistin maksatı, özün joyuğa kızmıştı, tozaklık bolma. Sol birlikte, oz birlikte, құртуға, жойға, қазір осы экстремизм осы бөлім қызмет жасап жатыр. Ол қалай қызмет жасап жатыр? Енді сол жаңағы білбаның соттағанда енді айтып отыр, біздің осы заңымыз бойынша дейді. Яғни діни әдебиеттерді таратуға тыйым салған дейді. Осы сөздің өзі тұрған ақымақтық, надандық. Діни әдебиет деген. Діни әдебиет деген болмайды. Өтірік сөз де болмайды. Өтірік сөз ол. Себебі, дінде адам өмірінен тысқары шығарып тұса болмайды да. Себебі, табиғат, яғни діни әдебиеттен табиғат тануды таратуға болмайды. Географияны таратуға болмайды. Математиканы таратуға болмайды. Айналып келгенде, бұлардың бәрі, дінде соның бәрі, бүкіл сол қазіргі біздің тәпсірлеріміз табиғаттанумен, жаратылыстанумен, географиямен, философиямен, солар арқылы тәпсірлену керек. Сондықтан өздерін теолог дегенді қойында, олар жаратылыстардың мұрындарына іздеп болмайды, мен теологпын дейді да. Сол әрбір Құранның аяты жаратылыстан көрініп тұру керек. Біздің өзі мына сөйлеу біздің философиямыздан көрініп тұру керек. Абай Шәкәрімде, егер де болмаса, сол Құранның аяттары, Құранның аяты, онда айтуға болады мінекей. Енді сөйтті, енді бұлар Құранды ашық қарсы отыр Алла тағала. Ашық қарсы болды. Осы тесімен бұлар ашық қарсы болды. Бұлай дейді. Құранда мынандай 5-ші сүре 44-ші аятта. Кім Алланың түсіргенмен үкім етпесе, міне солар қарсы болушылар. Яғни сол мына гүлбану туралы бәрісіне Алладан үкім түсіру керек. Яғни мына осындай нәрсе оны зиян деген үкім түсіру керек Алладан. Ол үкім қайда болу керек енді? Ол енді Құранмен сәйкес болу керек та. Құранға, егер де сол Гүлбәнуым айтқанда, Құранға Алланың түсіргендеріне қайшы болу керек. Енді Абайды айтып атымыз біз, Шәкәрімді айтып атымыз, біз өзіміздің өзге аянмен түспен көрсеткенімізді, солай жетілген, арабыдан түскен біліммен айтып атымыз. Енді бұлар жала жауып отырып, оны сендерге Құдай түсіріп отқан жоқ дейді. Құдай түсіріп атқан жоқ. Соны айтып отыр ғой. Айып бұл салудың мағынасында бұл сендердің айтып атқандарың Құдай бұны айтып атқан жоқ дейді. Біз Құдайымыз дейді. Біз айтып болып қойды, Құдай бізге айтып болды, оннан кейін Құдай енді сендерге сөйлеу мүмкін емес деп. Астар сонда тұр ғой. Сол мына экстремизм бөлімі айтып атқан соң. Болды дейді. Құдай енді біз дейді. Енді Құдай айтып болды, енді біз айтуымыз керек дейді Құдайдың сөзін. Және тағы мынандай айтып тұр 45-ші. Және кім Алла түсірген заң бойынша билік етпесе, міне солар залымдар. Ал Алла түсірген заң деген не ол? Құран ғой. Құран ғой. Сол енді Алла түсірген заң, Алланың елшісіне түсірген оқылған хадистер ғой. Енді Алланың елшісі соны айтып берген. Енді мынандай хадиске қайшы деп айтпай ма? Мына Құранға мынандай аятына қайшы осындай гүлбәнім сөйтіп айту керек қой. Жоқ, ол дейді, анау сосын не дейді, олай жазды. Біздің дейді, сараптама осындай ғалымдарымыз бар дейді. Олар терістеп тап болды, олар тәңір. Енді сол қандай аятке байланысты терістеп тұр. Жоқ дейді, олардың аяты, сендер ата жол заңмен сотталғансыңдар. Терістеп табылған. Олардың аяты сол болып отыр мінекей. Сол олардың өздері аят үкім түсіріп қойды. Болды, енді солардың айтқан, анау тұрған сараптаның бергеннің бәрі олар үшін Құран, олар үшін заң болып отырды. Құдай заңы болып отыр. Allah'ın zangından özlerinin şargan zanglarını bilip koyuyordu. Buldum da mı ki? Mene kosu men yendi sosun. Bunu men nega aytıp oturum? Keşe bärimizge saldı arasından keyinen aytır. Soňgy jagyny alyp da soňyň bärini biz endi elden sadaka jinap berdik go. Sebebi nega? Allah'tan hüküm düşdi. Endi sender sol sadaka men sol oturgan solardyň aytpuldaryny sen sadakaňdan senderdegi jamanlyklar soňa awdarylat dedi. Men birak erten bunu bilip durup, o jamanlıktın qanday ekenini men bilem. Sebebi ömür tecrübem var. Bol oturgandan jas baldar, oturgan zangeri bol jamanlık neken bilmeydi. Sebebi bol jamanlık nege bilmeydi. Jamanlık kalay düşünbeydi ola. Sebebi olardıñ özekleri jabıq. Özey qarayıp ketken. Özey qarayıp ketken adam jamanlık bilmeydi. Yağni bunda aynalıp degende din degen ne işin? Dindi sağan beret Allah Taala. Jeke-jeke beredi. Dindi bar Arapqa barıp sen Araptan oqu demeydi. Osının bäri. Sebebi sağan taqdir berdi, sağan ömür berdi, sağan ajalındı, senin öletiň künüňdi, onuň bärin belgilep koydu. Sonu sol öýtkeni sol, sen ananyň jatyrynda aýtkan кезде peştelerge jazyp ketdi. Senin taqdiryň kim bolatyny, jaxşy şamanyňa deýin jazyp ketdi. Qateligine deýin. Sebebi seni bir näsil menen baýlap koydu, ömürge keldiň endi. Endi söýtüp oturup, endi Allah sol adamı sağan dinin berse, sen sol endi sol diningdi özüň tanıwın gerek. Dinin senin özüň, mineki. Özüň tanıwın gerek. Endi özüni tanıw degen neden başlalat adam? Sol, soňa Abay atamyzyň Allah seni jaratkan mahabatmen sen desi olanlany ol dep, ol depdi, oldu. Koldyň bir desi ol Allah'ını jandan tätti deydi. Al endi jandan tättini özüň tutýar üçin ol sen özüňdi tanıwın gerek. Ýagny sen özüňdi sol janyňdy süýüň gerek. Sen sol jan bilen birge akyl Allah Taala. Allah Taala'nın sağan bergen eň kondulugy birinşi jan berdi. Sen sol Allah'ın bergen soňy qadirleýin gerek. Ýagny seniň endi Allah'ın bergen sağan işki jan dünýeleriň bar, soňa baýlanyş. Allah'ın mülki bar. Sol Allah'ın mülkini sen tanıwın gerek. Allah'ın mülkini tanımaýan bolsaň, sen endi sen özüňdi kalay jaksy göresiň. Kimde-kim özüni jaksy görmese, ol adam ak ben karany, ýani jaksylykdy tany almaýdy. Mene käzirgi oturgan, bular özüni tanmagandan keýin halktağı jaksılık kayaktan tanıydı jaksılıktı. Käzir endi ata jol arqılı 10 mingdagan adam sol özüniň jamanlıktan kutulup atır, endi bar aýdylyp atır, birak olara kirmeydi. Kirmeýdiň sebebi olar özleriniň kim ekenini bilmeydi. Hudaý ne üçin jaratkanyn bilmeydi. Mene mesele sonda biz aýtyp ýürgenimiz käzir özüni tanyw gerek. Özüni tanmagandan keýin endi onda ne bolat? Özüni tanmagan adam ýagny ultdy jek göredi. Halkı jekki, jurtty jekki, azakor boladi da. Sebebi ol özüni süymeydi. Özüni süymegen adam eldi süymeydi. Käzir oturgan Toqaýevden bastap, olar özlerini süymeydi. Özlerini süyse ultty süýerdi. Ultty süyse ultqa neniň paýda, neniň ziyan ekenini bilerdi da. Soňdan bular näse etdi? Bular Arap süýedi. Arap näse etdi? Arap akşa berip otur. Araplarga ömürttiren kämgi dünýege ne bol? Ani ýagny sender Allah'ın ayatının arzan akçaga aýrysta ýörmendir degen. Allah'ın ayaty degen sen özüň goýsoň. Sen Allah'ın ayat 400 jazyp dip oturýan. Sen özüň soň. Sol özüňdi sen sol Allah'ın süýü degen. Sen özüňdi süýü. Ha ol özüň süýü degen sağan Allah'ın bergen janın amanatka. Sağan Allah'ın bergen bölüklerin son kadirlew. Sağan Allah aytkanız, jasandı tür ne gerek? Allah'ın öňüp bergen jaksy emes pedi. Endi köpüsi osynday öbüsini isteydi. Os anal bulardyň bäri kızmetini jaksy göredi, özüni kalay jaksy göredi. Ana atak derejesi bar. Taldaňdap keledi, men sender zaň bilen karal. Sosun zaň süýmege etdi. Sebebi ol zaň bolmasa olar tük emes oturgan, käzir oturgan, oturgan polkovnik, general degenderiň bäri zaňda alyp tasa Tökemez men talayın aytkan men sen pagonyň şeşip geçken. Şan men adamdygyny solay görsetmän dep. Benim ağzımda senin pagonunla gelmem. Kuday'ın ağzımda senin pagonun, senin cürmeydi de. Senin atağın de. Benim kazır olsunda atak var şeyde, şatak var bular iman joğaltı olanda. Yani özlerin kim ekenini tanımaydılar. Ömürden beni sınmaydılar. Sosun bular koldan din jasap alığa. Mecbur meneki. Koldan din jasap alığa. Yani biz el bilik degen, dinden bölüp bizim dinimiz zahir deydi. Toqayb'ın özü aytib otur. Zahir degen kudretli söz deyip otur. Yani dinimiz deyip otur da. Biz son Kur'an bizge kudretli söz. Bizge bizim ruhumuz, akılımız, canımız son kudretli söz. Ayın Toqayb belgini aytib otur. Bunun ardında ne dur endi? Bunun ardında lağnet dur, Allah'ın lağneti. Mine osan kep tireldi, men os vaqtqa deyin erteng meyli Allah'ın altına esep bergan nega aytpang demesin dep men qayta deydim da. Soning bari aynalib kelgende, men şol Qazaq, benim bawım söytken, men Qazaq söykenden keyin, ular jek körgen men qağım joq. Ular iblistің qaqpanına түсіп осындай жасап отыр да. Мейлі сонау тұрғанда полковник болсын, генерал болсын. Енді осын кеше Гүлбануға қарасаң аяқ астынан бірден жинап беріпті 200 мыңды. 45 мың өзі төлеу керек. А рахмет айтып жазды ғой. 45 son tuttum, ayak aslan jinap berdi, osına halkın sol jamandığın soğan audarıp atır. Bırak erkin öz jamandığın öz korktu kerek edi da. Erten bu ne buladı? İmamdarga, moldalarga lağnet tüstü. Erten mına baldarından küzelis kösedi. Olarning baldarının tağdırın erten janağı bärin körip edim, äkesini talğa baylap sağan körmedim dep, osı jagday olarning başlarına ketdi. Mine sağan ervaqqa qarşı çıqqan osınday buladı degen. Құдай көреді. Ана отырған полковник, отырғандардың бәрі, осылардың бәріне біреуіне қотып, біреуіне азап, кеше мен терген тергеуші айтқан, алапес келіп жатыр деген. Ертең сондай, мына сиырдың мүсінін жасап, қолдан дін жасап, сенің діндерің осы деп сиырды мөңіретіп тұрған бар ғой, перғауым кезіндегі. Самри ма? Сол самриға елге жоламасын деген, елге жоламасын деген, осындай сенде ауру болады деген ғой. Mağanca olama deyin, alapes yap. Dert olsun Avrupa yerden olsun da. Bizim soğutumuzda da bende Avrupa'yda var. Bundan ne buladı? Sonunda biz tarihte olsun maskara bak balamız. Kazaklı yerden bizim aldarımızda, yerden anıların baldar gilgi katarın kollarda oldu. Yendi, olsun tek joyuldu. Olar, olsun meneki kadir aşıktan asır olup. Ekstremizmde olsun kürtüsünün, arvakmen olsun soğuskanlar, olsun bilimdir, yerden akımlar olsun yazılar köp. Olardan beri kişiligini çoğaltmagandır. Olarda kişilik yok. Kazaktın kişiligi yok, tegin çoğaltmagandır. Olardan yendi, 3 atan keyin bunların hatlı da yo'qlar. Atın üstündeki, en Kazak'ta ağır kargısı atın üstündeki. Buğan, bağan, ostan 15 yıldın arjağında bana kabar gelgen, so кезде мына Қазақта 10 мың наматтық нәсіл бар деді да. Тегі деді да. Наматтық біздің тегіміз ғой. Сонан 100 мың тарайды, сонан қазақтар айтты деді да, болды. Қалғандар қайдық дегенде бірте-бірте жойылады деген. Мен сол кезде сенбеп едім да. Тіптен мен қазір оның зорына сеніп отырмын да. Тіптен 5-6 мың десе де сенем қазір. 1000 десе де сенейін деп отырмын да. Себебі дәл мынандай жағдайда қазір осы бұның ар жағы енді не болып отыр? Бұлар осы шешімдермен, осы таратуменен, кеше WhatsAppқа салып та айтты, қорқып кетті әйелдер. Бұны таратпаңдар, бұған коммент жасаңдар, бұлар жаңағы рейтинг деген көбейеді, сөйтіп елге тарап кетеді. Мен әдейі осы қазір мына YouTube болсын, мінекей салып отқаным себебім осы. Әдейі салып отырмын. Себебім неге? Бұл тарау керек, бұл тарих қалу керек. Қайта осының көбірек, ана осының қоштайтындар бөлек, қоштамайтындар бөлек шығару керек. Себебі болды. Енді осымен аяқталды. 3 айдың ішінде қаншама жесір, қаншама балдар өледі, қандай ел азапқа түседі. Мына ауру ертең екпеменен өзіміз қолдан қырамыз. Осынан құтқаруға айтылды ғой. Енді Тоқаев билігі осымен қолайды. Тоқаев не үшін қойды? Тоқаев халықтың жазушының баласы болғасын, халықтың рухани дәрежесін көтереді, соны Назарбаевтың қателігін түзетіп еді. Енді көп жұмыс жасап жатыр ғой дүние жүзінде. Бірақ бұл туралы қайта керінше Назарбаев қайта кезінде маған тидірген жоқ. Назарбаев қанша уақыт маған тидірген. Қалай Назарбаев кетті, солай сотталды ғой. Олар сотты, маған тидірген жоқсың мен. Себебі ол қанша деген мына кітапты нені сыйлады. Ал енді қарап отырсам, мыналар я кітапты оқымайды. Sol götüp özlerinin 20. baptın 1. tarmağın keşe sol gülbanoların bär sonan aytılıp atır, onun bär yazıp koygan. Özleri oku kolundan kelmeydi. Абай Шәкәрім сүнбектігі. Сөйтіп тұрып жаңа аратында жаңа соны соттатып өрттетті. 3 кітап 288 өлең. Мінеке мына бұлардың зұлымдығы осы. Сондықтан енді сол экстремизм басшылары, экстремизм қызметшілері, халықтың алдында мына терроризммен күресушілер, кінібідағылар, мына кінібі басшыларына сендер кереметсіңдер. Мына дін басшылары осы қазір өздерінің атын жасырып, біз сараптамашы отан сендерді Алла лағнетпенен жазалайды енді. Енді бұл іштеме емес. Мен қанша дегенмен халықтың арасынан ертең осындай шығып кетпесін деп мен қанша осы қайта-қайта ескертіп жүргенім, енді сендерге халық лағнет айтатын болады. Себебі жазылмайтын ауру келеді, ол тек қана Құдайдың әруақ арқылы жазылатын. Қаласаң да, қаламасаң да ертең қазақ халқы емес, әлем келіп, осы келіп қазаққа келіп тағзым етеді. Ертең болса қазақтағы осы біздің бүкіл құпияларының бәрі ашылады. Құран деген қазақта тұрған оның бәрі соған келіп тіреледі. Сол кезде тіптен сендерге балдарың өзі осы, мына қызметкерден бастап, балдарың өзі сендерге лағнет айтатын заман келіп жатыр. Міне осыған келіп тірелді. Тоқаев билгін ертең, осы бұл бәрі құласа да құламаса да осы мына отырған экстремизммен, осы мына Құранды мансұқтауменен, осындай Құранға ортақ қосып, ширк қосып, мына жас балдарды осындай кісілігін қолдан ана имам, сен теологсың, сен ғалымсың, сен ұстасың деп қолдан кісілік жасау арқылы сендер халықты осындай дәрежеге әкеліп түсіріңдер міне. Қуаттар. Бұның ар жағында қазір судың қауыптыр. Қаншама адамдардың өлім ажалын қауыптыр. Құрбандықпен біз осындай халыққа үндеу жасағанда сендер алдындарда бұлар жаңағы не жасайды дейді, орысшалап ритуал жасайды деп сендер соны мені ашықтан ашық сөйтіп соттады. Мені сонда бұл сендер өздерің сол өздерің заңның өзін хайуандықпен бұзып отырсыңдар. Себебі мен тілімді осылай сотталған, сендер сөз соттай алмадыңдар, оны қорқытыңдар, тілім тие алмадыңдар, сондықтан мен тек зираттатпауға, зікірді доғарды осыған қызмет жасыңдар. Ертең басқа мемлекеттер келіп, қазір сол зікірден қоталып жатыр, зерттеп жатыр, біздерге ақша құяды. Ертең бұл арабтардың өзінде қазір осындай жағдай болады. Арабтардың өзі қазір ертең миллиардтап болса ата жол арқылы елдің экономикасын көтереді. Ертең бүкіл осы орыс болсын басқа елдердегі ең мықты деген инженерлер, ғалымдар қазақ еліне ұшақпен қашып бізден келіп баспана сұрайтын болады. Бізден сондай жер сұрайтындар осындай ғылымды көтереді. Себебі барлық ғылымның қуаты қазақ елінен ашылады. Ертең соған кептір. Қытайдың өзі ертең солдырып, ана Алтай мен жерді қайтып беретін болады, кешірім сұрап. Қытайдан ертең қазақтың мәліметтері табылатын болады осының бәрі. Солардың өздері мойындайтын болады. Ал ол мойындамайтын болса, ол қияметтің тоқтамайтын, әлем түсінетін болады. Америка мен Араб елі аштыққа ұшырайтын болады мінекей. Ол бірақ біз бос уақытта әлемге үлгі болатында, осыны білдіріп отқан мынау тұрған осы шариғатты, кінібіні осындай өздерін зайыр деген дінді ашып алып, елді аздырып, қазақты осындай жүргізіп, енді қаншама қазақтың балдарының көз жасына қаласыңдар сендер. Міне ертең осы көз жасына қаласыңдар. Ол ашықтанып, ақ жаулықты аналарды сендер соттап, жаулықтың кеседі. Сендерден жоңғарлар әлде қайда мұсылман етті. Әйелдер сол жаулығын шешкен кезде, сон жаулығын шешкен аналарын болған ғой, сол кезде соқпайын. Жаулықты әйелді, киімшекті әйелді, ол жоңғарларды өлтірмеген, оның қарқ сататын киетін. Ал сендер сол жаулықты сондай әжелерімізді соттап мақтанып отырсыңдар. Мінеки енді осыған келіп тірелдік. 3 айдың ішінде мен осы сөзім рас болмадың ба, мен өзім сұранам, мен қайттан соттаңдыр деп. 3 айдың ішінде сендер бар боласыңдар ма, жоқ боласыңдар ма, ол да әлі белгісі нәрсе. Мен бірақ сендердің сол өздеріңмен Назарбаевтан бастап, Тоқаевтан бастап, көздеріңмен көргендеріңді қалар едім да. Алла сендерге 100-ден әрқайсыны жазып екен, мінекей 150-ден жазып, бірақ қазақтың қалай осы ата жолы арқылы әлемнің алдында осындай өзінің ұлт болып, алтын ғасырға қадам басып, бүкіл әлем келіп, қазаққа келіп тағзым еткендерін сендер көрсеңдер деймін да. Сол балдарының алдынан еттен шығармай, үйден шығармай балдарының алдында осы мен не істедім деп өкінсе, сендердің бәрі перғауымның жүйенің сол атқарушында сендерді Құдай қараскерлер дейді. Қараскерлер деген сөз, оны алда түсіндірем. Қызыл әскер деген бар, қара әскер деген бар. Осының бәрі айналып кісіліктен тарай. Енді әлі қарай осы періштерік туралы ұғымдарды кеңдеп өреміз. Altyazı